Рахманирахим. Бүгін қарашаның 21-і Арыстан баба басына келдік. Зиярат етіп, Құдайым жол салып, аяқ астынан жиналып, өзімізге белгі түсіп, ата басына шақырды. Содан міне көліктен түсіп, орналасып, енді міне атамыздың, бабамыздың басына бара жатырмыз. Ауа-райы өте тамаша. Күн жарқырап, күн деген жып-жылы. Бабамыз бар, мейіріммен бізді қарсы алып жатыр. Сіздер қандай келесіз? Апаларымыз, аналарымыз, ағаларымыз барлығы. Қазір біз кіреміз ғой, е, бабаның басына. Ал енді Аманжол аға, бір-бірлеріңізді көріп қуанып жатырсыздар ма? Қамшыдан бірге өтіп, е. Міне Алла. Бұның бәрі кездесу емес, енді бұда бір жаратушымыздың осындай кездесіп тұр ғой бізге. Қуаталмасып деген сияқты міне. Көз көргендер, өзгермегендер. Е. Алла аға. Ау, бізге қарым мұны, біз өзі Шымкент қаласындағы өз біздің Түркістан тобынан 3-4 кісі осында бір күндік бабаның басында зияратымыз жасап, әрі шифалы судан алып қайтамыз деп ниетпен келгенбіз. Ойламаған жерде мұны өз қақпан алдында өзіміздің киімімізге ұқсас жандар келе жатыр ар жағынан. Үңіліп жақынырақ қарасам, шығыстағы ағайындар екен, мұны Сүйінбай атындағы ата ордасындағы Ағланбек ағамыз, Аманжол ағамыз бастап, мұны осы аналар бәрі келген екен. Ойламаған жерден жолығып, қуанышып, қауысып жатырмыз. Тілегіміз, ниетіміз бір. Баршамыздың Алла тағала бір тұтас ниеттерімізді қабыл ете берсін. Амин. Зияратымыз қабыл болсын. Осы шифалы судан алып, денімізге саулық, дертімізге шифа, иманымызға нұр таба берейік. Амин. Амин. Қабыл болсын. Туысымызды көргенде қуанып жатырмыз, е, бір-бірімізді көріп. Өте дұрыс айтасыз. Өте жылы бүйтіп қараған кезде, аха, Әбілмек аға деп қоямыз бір-бірімізді көріп. Міне аналарымыз. А, я түсірмейм, видео. Я. Я, рахмет. Сәлеметсіз аға. Жақсы, шүкір жақсымыз. Қоныс қандай қоныс? Жақсы орналастық, рахмет сізге. Бәрі жақсы, бәрі керемет. Я, болып, жақсы. Біктерден көрініп, әлемге рухани азық берер елге айналуын нәсіп ет. Я Раббым, осы қазақтың қақтың жолы, тектіліктің жолы, осы қазақтың ата жолының өркендеп өсіп, ел игілік үшін қызмет етуін және ел игілік үшін үлгі болуын нәсіп ет. Я Раббым, саған ғана құлшылық етіп, сенен ғана жәрдем тілейміз. Баршамыздың тілек ниеттерімізді, ізгі амалдарымызды қабыл етіп, аман есен шаңырақтарына, елдеріне қауышуымызды нәсіп ете көр. Я хайю, я хайми би рахматика астағис. Аумин, Аллаху акбар. Ал енді
Арыстан баба, Құрбан ата, Өзбекәлі, Жәнібек ата аталарымыздың басында оқыған Құран зікірлерден алған ақпараттарымызды түсіріп алайық. Ал кім бастайды? Алымбек аға? Ашқа зікір оқылған кезде бір қазақ әйел адамның есін көрдім. Қазақ енемен әлгі. Кейінмен түсірілген, бірақ ұзақ тұрмады. Кішкене кейін жоқ болып кетті. Ал оның есесіне артынан әлгі бүкіл стем болып жасыл ақ ою пайда болды да сол тұрып алды. Кілем сияқты. Қабырғалары иә? Иә, қабырға. Түгел сондай. Мына кімнің Құран оқыған кезде де мүсілімнің Аманжолы зікір оқыған кезде Құран оқыған кезде де сол сондай әлгі жасыл кілем сияқты шығады да тұрып алады. Сол мен көріпті. Жақсы. Қабыл болсын. Ал апайларымыз кім бастайды? Бисмилляхиррахманиррахим. Бүгінгі барлықтарыңыздың зираттарыңыз қабыл болсын. Енді Арыстан бабадағы көрінген қысқаша көріністер. Бұнда жаңа не оқылып жатқанда салауат, салауат деді. Содан қорған деп түсті. Бірнеше рет сондай сөздер. Содан кейін көп аталар біздің ағаларымен қосылып зікір салып отырды. Арыстан бабаның ішін тазалап өтті. Содан кейін зікір салынып жатқанда силиндр құсап көкке көтеріліп тұрды. Одан Аманжол ағамызды көрсетті, Аманжол ағамыздың қолына қамшы ұстатты. Әбдімәлікке аса таяқ берді, ол ағарып, нұрланып тұрды аса таяғы. Мүсілімге екі жауырынға дем түсті. Одан кейін Жанарды көрсетті, біздің Сүйінбай атамыздың ордасындағы Жанарға шырағына тілеген тілегі қабыл болды, жүректі сыздап түспесін деді жүрегін. Одан кейінгі көріністе Гүлзия көрінді, Гүлзияның алдына үлкен, өте үлкен кітап қойылды. Төре ұрпақтары жанданып жанарады деген ақпарат түсті. Одан кейін Түркістан тобындағы Зылқия апайға бесік берілді, ол кісі бесікті тербетіп отырды. Одан кейін Лашынбап Қарлық апайға қорған салды да, берген уәдесі бар, соны орындасын деді. Аналарға алқа тағылды жауқаттан, жолдары ашылды. Одан кейін көп шырақтар жанып тұрды, арабша жазу жазылып тұрды. Одан Әбдімәлікке мынандай өлең нелері түсті. Туман болған жолдары ашылар, ағарып ақтық төселді. Шымбайға батырып шындықты айтса, жасып қалма. Одан кейін Құрбан атада елдердің белдері қуаттанды. Сондай ақпарат түсті. Өзбекәлі Жәнібек атада жабу қазан бет ашылар, тың деректер табылар. Ескі тамды бұзуға болмайды, бабаның киесін кетіреді деген ақпарат түсті. Қабыл болсын. Сәуле апай. Бисмиллахиррахманиррахим. Зікір оқыла бастағанда жасылды, сол Ағланбек көргендей ой өрнектерді көрсетті де, артынан мынандай сөздер келді. Франция, Англия, Германияның топ-топ болып, осы Арыстан баба Қожахмет Ясауи кесенесіне келеді деген. Одан кейін біздің Өскемендегі бес атамызды біз таба алмай жатамыз ғой. Соған көмегімді қол ұшын берем деді Арыстан баба. Осы топқа Инабат деген ат қойды. Одан кейін бүйрек жүрекке дем түрді, дем салды. Құрбан атаның басында нұрлар көрінді, сары, қызыл, тонда қызыл, сары, жасыл нұрлар көрінді де, мына әлгі өріске түстік қой біз, сол өрістің шұрықтарын жамап өттім деді. Жәнібек атаның басында бір көк тасты көрсетті. Бұл көк тастар бағалы тас екен, бұл Өскемен өңірінен табылады деді. Абзели қапай. Бисмиллахиррахманиррахим. Алланың атымен бастаймын. Арыстан бабаға кірген кезде, зікір оқылып жатқан кезде, амантайға оқылды ғой сол кезде. Зікір оқылды, көп аталар келіп отырды, зікір оқып отырды. Ара зікір дейді ғой, сол ау деймін, бүйтіп зікір айтып отырды. Соныменен бір кезде Айшана келді. Айшана келіп ішке сәлемін салып кірді. Одан кейін сыртта көп ақ жаулықты аналар тұрды. Оларда ішке кіруге
ұмтылып тұрған екен. Бір кезде Әл-Фараби баба келді, қолымда үлкен кітабы бар, сәлемін салып аналарға ішке қарай енді. Арыстан бабаның алдына келіп, бұл да сәлемін салып, бәрімізге бір қалам ба, бірдеңе үлестірді, бір зат үлестірді. Сосын сыртқа қарасам, сыртта тізерлеп отырған көп жаңа Мұхаммед батырдың киген киіміндей сондай сауыттары бар, соның бас киіміндей бас киімі бар. Жаста, бірақ ішіне кәрі де емес, ортада да емес, бір жастар, жас бұрынғы жаңағы әскерлер, солар тізерлеп отырды, біразы көп болып отырды. Бір кезде сол әскердің атқа мініп былай қарай мынау Арыстан бабаның сыртқа шығатын жолына қарай кетіп бара жатқанын көрсетті. Бірақ олар жаңағы әруақ деп айқайлап ұрандатты. Сосын құрбан атаға келген кезде бір тон киген ата келіп, ата жолдықтардың жолы ашық, әрқашанда ата жолдықтар биікке көтеріледі, бүкіл әлем мойындайды. Бүкіл әлем мойындайды тесірейген көздерден, шымшыма сөздерден және менсінбей қараған жаңағы кекетке мұқатқан тілдерден құтыласыңдар. Алла сендердің дәріптеріңді көтеріп, мәртебелеріңді биік қылады деп сөйтті. Сосын Өзбек Әлі Жәнібек бабаның басына барғанда, ол кісіні мен Арыстан бабаның басында да көрдім. Бірге екенім деп қаза жаңағы үстінде костюм шалбары бар. Өте бір сіздің Амантай ағаның үстіндегі шапан сияқтанған костюм киді. Жаңағы оқыған кісілердің киетін киімі, енді галстугы бар мойнында. Сөйтіп шашы сыртқа қарай қайырылған, әдемі келген өңді кісі екен, керемет. Сол кісі келіп қасымызда, ол жақта, сол жақта да жүрді, мына жақта да, осы Өзбек Әлі Жәнібек бабаның басында да. Ол кісі айтты, іліміздеңдер, халықтың салт дәстүрді көтеріңдер, біріккеннің туы бір, бірге болыңдар, жақсылықтар келе жатыр. Жаман сөзді айтып, көп өсек айтатын, осы халықты үрейлендіретін сондай сөзге құмар адамдар көбейіп бара жатыр. Солардың аузын жабатын сендерсіңдер, ата жолдықтар. Олардың жолына тосқау қоярсыңдар. Арттағы балдырғандар өсіп келе жатқан балдырғандардың болашағы үшін күресіңдер Алланың ақ жолында деген үн келді. Сондай бір бата берілді. Сосын сол сыртымыздан көп аталар келіп ден салды, тазартып өттім деп. Осылай бата берілді. Қабыл болсын. Жанар апай. Арыстан бабада Ағыланбайға зікір оқи бастаған кезде үлкен жағасы қалың тоны бар үлкен ер адам көрінді, басында тұмағы бар. Сол одан кейін тағы бір жағаны көрсетті, жаға ортасынан от болып бөлінді. Ол екі жол болып қалды, екеуі де аппақ жол болып көрінді. Одан кейін бір ауада бір кеңістікте бір ақ сұңқар ұша алмай тұр да, сол кеңістікте тұр, қозғала алмай тұр. Одан кейінгі көріністе ана көп әскерлер көрінді. Қызыл мына алтын адамның киіміндегі әскерлер көрінді. Одан кейін Қақназар хан деген жазу шықты. Сонымен Шыңғыс хан баба көрінді. Сонымен Қарасай баба белгісімен келіп тұрды. Бір қаралықтармен бір арпалыс болды, бұл жерде аруақтармен бір қаралықтардың бір шабуылдары болды. Соны көрсетті. Содан мына Құрбан атада. Кім мүскені құран оқып жатқан кезде не көрсетті? Кемпір қосақ сияқты нұр болды да, сол ортасынан биік анандай жартас па, сондай ол әлі биіктеп кетіп бара жатыр. Ағылағаны көрсетті. Ағылаға басында тымақ киіп алған, сол тана неге қарап әлі кетіп бара жатқан, неге сол биік тауға қарап тұрған көрініс болды. Содан өрнектер, одан кейін бір түйіндер, алтын түстес сары түйіндер бар, сол шешіліп жатты. Одан кейін немене көрсетті, бір қалыптың ішінде тұрған екі кілт көрінді. Біреуі
үйдің шаңырақтың кілті, біреуі жеңіл көліктің кілті. Осы өзің бүгін келіп отырған зираттап жүрген осы өзіміздің ортадағы адамдардың екеуіне сол екі адамға сыйлық екен. Соны көрсетіп өтті. Одан кейінгі мына Өзбек Жәнібеков атада Аманжол аға Құран оқи бастағанда жанартау көрсетті. Атқылап атқан жанартау сол ағып жатқан есін көрсетті. Одан кейін осы керуенді бастап келген керуен басына кіндігінен қаралықты жер шығы арқылы тазару жүреді деген үн келді. Осы бүгінгі алған. Қабыл болсын. Қарлыға бай. Бисмиллахиррахманиррахим. Арыстан бабаның басында жаңағы шаңырақты көрсетті төбедегі. Жарқырап нұрлар түсіп жатты. Бәрлеріңіз тазалап, жаңағы аталарының жүріп өткенін көрсетті бұлай. Содан кейін айтты, еліңді жеріңді тазартып, немейтпей, салғыртқа салынбай, бәрің атқа қонып шығатын уақыт келді. Кер тартпалыққа салынбай, шығысыңды ағартыңдар деді. Амин. Ал барлығымызға қабыл болсын, Құдайым қайырын берсін, жақсылық болсын, ары қарай зияратымызды жалғастырамыз. Барлықтарыңызға көп рахмет, осылай Құдайым басымызды қосып, ағаларымызды, апайларымызды көрсетіп, қауыштырып, бір марқайып қалдық бәріміз. Ал енді қабыл болсын. Қабыл болсын, ал енді. Бисмиллахиррахманиррахим, бүгін қарашаның 23-ші. Саурық Батыр ата ордасындамыз. Өскемен қаласынан, Сүйінбай ата ордасынан, Ақбұр ата бағытындағы Түркістандағы зияратымыздың бүгін соңғы күні зияратымызды аяқтадық. Жағалы аталарымыздың, аналарымыздың басына барып Құранымызды оқып, дұға тілектерімізді айтып, жаңағыдай ағарып, тазарып, бір қуаттанып қайттық. Құдайға шүкір, тәуба. Енді сол зиярат кезінде алынған біраз ақпараттарды бөлісіп кетейік тыңдарман қауыммен. Ал Сәуле апай, өзіңізден бастайық. Бисмиллахиррахманиррахим. Шахан ата басында Шахан ата өзі қайтыс болар алдында айтып кетіпті. Менің маған мазарыма есік салмаңдар. Мен кітап ашылған кітап сияқты болып салыңыздар деп. Дәл сол сияқты салынған екен кесене. Бұның себебі Шахан ата өзі кезінде саятшы батыр ата болған екен, сыры тек қана жүрегінде жатады екен, сол сырын ешкімге ашпаған екен. Сондықтан да осындай мазар салыңдар деп кетіпті. Біздің келгенімізге өте ризашылығын білдіріп, жермен естіп өтті. Сонан кейін мынадай көрініс көрінді. Сол оң жақта салынған үйлерді көрсетті де, колонка діңгектерді көрсетті. Келешекте жаңадан орта ашылады деген үміт келді. Қолдауын салды. Қожахмет ата басында көгілдір, күлгін түстер көрінді де, дерпі медальға ұқсас бір көрініс көрсетті. Сырты тік төрт бұрыштан құралған заттың ортасында эмблемаға ұқсас дөңгелек ойлыланған нәрсе көрінді. Осындай ғажап керемет өрнектелген келешекте осындай мазарды әдемі әсем бір Россиядан пенде келіп осы жерге тағы да бір кеселіне салынатын болады деген үн келді. Рәбиға бегім ана басында бұл ана өзі көркем, ақылды батыр ана болған екен. Біз отырған жерде солдан оңға қарай жер айналып тұрды да. Содан кейін мынандай балаларға, балалары балалы бола алмай жүрген аналарға бала сыйлайын деді. Аналық сезімін білдірді. Ана болып әлемді тербетіп, бір қолымен бесікті тербет, бір қолымен әлемді тербеткен деген мақал осы жерден алынған көрінеді. 9 ай көтеріп, оны өсіріп бағу тек қана аналардың сыйы екен деген үн келді. Есімхан ата басында көгілді түс көрінді. Содан кейін орыс дворяндарының үйлері көрінді айдалада. Шоқан Уәлиханов ата қолдауын салып өзі келді.
Тәуке хан басында, ол Тәуке хан кесенесі басында бұнда төбесі дұрыс қаланбай қалған екен. Ол келешекте Лондондан келген бір ағылшын пендесі осы Тәуке ханның кесенесін дұрыстап реставрация жасап салады екен. Ақбурата басында бір қар ағашта көрінді де, олардың арасында үйлер көрінді. Ал сол үйлер аяқ астынан боран соғып, алай дүлей болып ақ қарға оранды. Ағыл басында ағылымыз өзі ризашылығын білдіріп, баталарыңды нықтанды деп кетті. Мәлем ана басында бастарына кокошник киген мүмкін әйелдерді көрсетті. Олар билеп өлең айтып жүр екен. Оның басындағы, олардың басында сол шүпірішті зат көрінді. Төрт санын көрсетті сонан кейін Мәриям ана басында. Қайназар ата басында егер де адамзат баласына ұқпайтын болса, олардың басына шертіп отырып ұқтыру керек деген үн келді. Алда деген арабша жазу көрінді. Қоңыр түс пен сары түс, күлгін түс көрінді. Төрт үш цифрын көрсетті. Орыстардың ақындары мен жазушыларын көрсетті. Сүйінбай ата басында жеті санын көрсетті де, одан кейін осы топта келген барлық жамағатқа қалам сыйлап, бір-бір жеті шумақ тақпақ шығарасыңдар деді. Түктібай ата басында бір шырша көрінді, үш бұрышты биек екен деймін. Ол жап-жасыл өз шырша, жап-жасыл екен, бірақ неге өрмекшінің ұясына оран қалған екен, соны көрсетті. Жамбыл ата басында осы топқа домбыра берілді. Қабыл болсын. Жанар апай. Бисмиллахир рахманир рахим. Түркістан ақпар ата бағытында алған азнаулақ ақпараттарымен бөліспекшімін. Шахан атаға барған кезде көріністе Жамбыл ата көрінді. Одан Шахан ата өзі көрінді. Бір қолтығында найза және айбалтасы бар. Және жуан арқан болды. Сол арқанның ұшын гүлнарға ұстатып жатты. Сол Шахан атамен байланыс қолдауы бола ма, сондай бір көрсетіп тұрды. Ата өзі Шахан ата биік шатырда отырып, малдас құрып отырды, Құран ашып, бәріміздің үстімізден қарап отырды. Сол жерде көріністе, сол көріністің жалғасында жаңадан салынып жатқан үйдің ағаштарын көрсетті, шатырлауға дайындап жатқан. Жамбыл атаның болашақ ордасы деген үн келді. Ақпар атаға келгенде, ақпар атаға алынған ақпаратта малдың терісі сияқты қара мамық жүн көрінді. Ортасынан бір адамның қолы көрінді. Аман жолағаның оқып жатқан зікірінен жасыл жүптер нота секілді толқып тұрды. Ақпар атаның өзі көрінді. Басында жасыл бас киім, көзі көкшіл, сақал мұрты сирек, арықша келген аққұба адам екен. Одан тағы бір апа көрінді. Ол бір нәрсені айтып жатты, дұрыс ұға алмадым. Айшанаға келгенде нотаның белгісі сияқты сары нұр болды. Өтеп атада кіре беріс қақпаның алдында толықша келген, басында бөрік киген ата көрінді. Келесі Сүйінбай атада киіз үй көрінді. Киіз үйдің ішінен сұңқар айналып ұшып, өзінің бір ризашылық білдіріп тұрғандай айналып, бәрімізді бір дауыстарымен бір жүрді ұшып. Зайыр апайдың есімін Зере деп Сүйінбай ата ауыстырды. Сол жерге Абылайхан ата келді, Башиық би ата Аманжол ағаға домбыра сыйлады. Мариям манада үш жолбарыс қатар отырды. Осы керуендегі үш ер азаматқа батырлық салды. Жолбарыстың жүрегінде жүректі болсын деген үн келді. Қайназар ата басында аздап қараланған екен. Қара ұсақ жолақтар және қызыл жолақтар араласып,
бір таласып жатқан сияқты, бір шабуыл болып жатқан сияқты болып көрінді. Одан бір Қайназар атаның кесенесінің бір жақ шетінде бір батыр тұрды. Ол Қосай батыр екен. Сарбай атада атаның басы таза, әппақ мақталар толып тұрды. Тауыс құсын көрсетті, әр түрлі түсті нұрға толып тұрды маңайдың бәрі. Ағыл ағаға келгенде қызыл нұр болды. Қызыл нұр ақырын сейіліп арасынан Қайназар ата көрінді. Ол кісі отыр екен. Алюмин үлкен ожаумен несібе ме, байлық па, соны біздерге ожаумен көсіп-көсіп бәрімізге үлестіріп жатты, құйып беріп. Бегім анада екі бүйрек көрінді. Екі бүйрек әйелдің жатырында жатқан жаңа пайда болған екі егіз балаға айналды. Райымбек ата басында, Райымбек ата мүскеннің басына ақтық сәлде ғып, орап кетті. Атаның кесенесінің төбесінде өзге ғаламшар кемесі көрінді. Айшананың ақтығы көрінді одан кейін. Әңгерек бабада қарлыға пайға қалың түрлі түсті қорған салынды. Осы алған ақпаратын. Қабыл басын, Гүлнәр апай. Бисмиллахир рахманир рахим. Қазақ мектебі атаның басында арпалыс, иесі киесі қашып жатыр. Гүлі бүршік атпай, жапырағы жайқалмай деген үн келді. Қасымхан атаның басында көріністе қызыл қоңыр мал көрінді. Аллах деген жазу жазылды. Шым-шымда қалған ырысты төкпендер, тәуіпшілдік орға жығар деген үн келді. Бегім анада тыныштық, сабырлық салынды. Аналардың бейнетінен зейнеті көп болсын. Тектіден текті туар, елге жағатын. 6 жастағы Заңғар деген ұлдың пайдасы бар, жемісін көрерсің деген үн келді. Ал енді қабыл болсын. Барлықтарыңызға рахмет. Алар ақпараттарыңыз мол болсын. Алла тағалам бір өзі баршамызға жар болсын.